Шымкент қаласы әкімдігінің қолдауымен алғаш рет Шымкент жастар лигасы ұйымдастырылды. Оқушылар арасындағы олимпиада спорттың төрт түрінен бақ сынасуда. Бүгінде баскетболдан өткен байрақты бәсеке өз мәресіне жетті. Жеңіс тұғырынан көрініп 20 миллион теңгені қанжығасына байлаған қай мектеп? Тақырыпты тілші тарқатады. Бірінші наурызда басталған додаға қатысуға 140 білім ұйымынан 536 командадан өтініш келіп түскен. Ойындарды үйлестіру үшін 420 жаттықтырушы жұмылдырылған. Ал баскетбол ойынына 36 топ қатысып, оның ішінде 16 ширек финалға жолдама алды. Тартысты ойын нәтижесінде нөмірі 28-41 мектептер 3-ші орынға таласса, 8-9 мектептер жеңіс тұғырын сарапқа салды. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арналып өткізіліп жатқан Шымкент жастар лигасы өзінің мәресіне келіп жетіп жатыр. Жалпы бірінші маусым күні Шымкент жастар лигасының қорытындылаймыз. Бірінші, екінші, үшінші орын алған футболдан, волейболдан, баскетболдан командаларды салтанатты түрде өздерінің осы үш айға созылған үлкен жарысты қорытындылап, әрғайсын жеке-жеке атап өтетін боламыз. Әр спорттың түрі бойынша 20 миллион теңге ақша қаралып отыр. Шымкент жастар лигасы жобасына қатысушыларды ынталандыру мақсатында 80 миллион теңге қаралған. Әр бақтың жеңімпаздарына 20 миллион теңге көлемінде қаражат қаралған. Баскетболдан өзгелерден оқ бойы оза шыққан нөмірі 8-9 мектеп лицейі 1-ші орын үшін бақ сынасты. Үздік командалар қызықты ойын өрнегін көрсетіп, 30-31 есебімен нөмірі 8-ші мектептің мерейі үстем түсті. Жеңімпаз команда 20 миллион теңгеге ие болды. Мне кажется, мы показали хороший мужской баскетбол. Біз жақсы ойын көрсете білдік деп ойлаймын. Қолымыздан келгенше өз деңгейіміздегі ұпайды жинай білдік. Біз барлық эмоциямызды физика және моральды тұрғыда жұмсадық. Барша командама бәріне рахмет айтамын. Турнирді өткізіп жатқан ұйымдастырушыларға үлкен алғыс білдіремін. Шымкент жастар лигасы екі кезеңде ұйымдастырылады. Алғашында мектеп оқушылары арасында өтіп, бірінші маусым күні марапаттау салтанаты жүргізіледі. Ал екінші кезеңін қыркүйек-қазан айларында жоғары және орта арнаулы оқу орындары арасында ұйымдастырылады деп жоспарлануда. Дидар Өмірзақова, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.